Kandala kaptap birge baskan baspana Taraz kalasının kağ ortasındağı köpkabatlı kosi kulaudun alında dur. Şort oblıs ortalığında tırsaq da baspana deuge kelmeytin jerde tırıp jatırmız dep şılarman. Şerhan Abzalulu kos tarapta baylanstırıp kördü. Mesele kaşan şeşilmek bine materialdan körünüz. Bukhara жергілікті билік басында бірнеше бас жауса да біреу мәселемізді шеше алмады деп шағымданады. Төлебей көшесіндегі қос үйдің сыртқы сұлбасынан сән кетіп, апатты жағдайға дейін жетіпті. Қабырғалары құлап, кірпіштері үгітіліп жатыр. Мына бір бетін шығарсамыз әдемі, қызығамыз да, өз жағымызға келетін болса, қарағымыз да емейтін айтса, қара кірпіміз де емейтін кейде. Үйімізге қонақ келетініңіз, ойбай, кемге қойса екен қыштым деп тата болсаң да қашатын да болатын болды қазір. 250'den astan pәтері бар баспаналар апатты болғаны аздай газ болон жағып отырғаннан қауіптенеді. Айтуларынша бір кездері үйден от шығып, жарылуға сәлек қалған кездерде болған. Негізі болмайды газ болонсыз. А біз газ болон қолданып отырмыз. Газ үйде біз баланы қараусыз қалдырмаймыз. Не үлкен кісіні қалдырмаймыз. Өйткені газ болон сәлесіп қалса еш шығады. Ондай жағдайлар болды. Қаланың қақ ортасында орналасқан баспанаға бас сұқсаңыз жағымсыз иіске тап боласыз, тіпті тұрғындар бұған етіміз үйреніп кеткен дейді. Оған себеп осыдан бір жыл бұрын кәріз жүйесі жарылып, одан аққан осындай су. Ал мұндағы пәтерлер тіптен жағастырлық дейді тұрғындар. Себеп тарақандарға толып, қандала қаптап кеткен. Таракан да пайда болды, қандала да пайда болды, тышқан да пайда, крыса да пайда. Мен манда бүгін мен майда шыбын есік терезен ашшақ болды, шыбын деген үймелеп кеткен. Мен осы бірінші тазда мен тұрдым, мына судың бәрі үйіме кіріп кеткен. Кішкентай балам қайта-қайта ауыра берді, кезек-кезек. Шу шыққан жерге шұғыл жеткен шенеуніктер мәселені шешеміз деп уәде берді. Ұзақ жылдар бойы түйіннің тарқамауын бюджеттің бөлінбегенмен байланыстырды. Төлеби 8-ге, төлеби 4-ке инженерлік сетке отоплениесіне канализациясына, әжетханасына және жаңағы усилениеге полный капитальный ремонт жүреді. Құдай қаласа июль августта басталады. Жөндеу жүргізу үшін әкімдік 130 миллион теңге бөлді. Енді конкурс аяқталып, мердігердің табылғаны ғана қалды дейді. Шерхан Абзалұлы, Жамбыл Ньюс.